6 жасқа толмаған балаларға арналған. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Оқсаңдар балалар, шамнан шырақ жағылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар деп. Қазақ балаларын білімге, сауаттылыққа, оқуға шақырған Қазақтың тұңғыш ұстазы, Қазақ балалар әдебиетінің атасы Ыбырай Алтынсариннің туғанына биыл 180 жыл. Сәлем достар, эфирде өздеріңнің сүйікті хабарларың өнерлі өркен. Біз бүгін қаламыздағы Дінмұхамед Қонаев атындағы облыстық балалар мен жас өспірімдер кітапханасында қонақтамыз. Бұнда қазақ балаларын оқу білімге шақырған тұңғыш педагог ағартушы ұстаз Ыбырай Алтынсариннің туғанына 180 жыл толуына орай дала жұлдызы Ыбырай Алтынсарин атты әдеби кеш ұйымдастырылып отыр екен. Бұнда біздің өнерлі өркеннің достары, яғни өнерлі өрендеріміз өз өнерлерін көрсетпек. Ендеше бірге тамашалайық.
Ыбырай Алтынсарин атамыз тек қана ұстаз емес, сонымен қатар ол кісі жазушы, ақын. Оның өлеңдері балаларды өнерге, білімге тәрбиелейді. Ендеше атамыздың өлеңдеріне кезек берейік. Әй достарым, жігіттерім, болмасқа болушы болма. Қолыңнан келсе қыл қайыр, кісіден алушы болма. Жақсының сөзі жәндетті, бір көруін қадыбетті. Жаманның ісі міндетті, сар берсе алушы болма. Ақылсыз достан ақылды дұшпан артық. Дұшпаныңнан бір сақтан, бір сақтанғанда мың сақтан. Ақылсыз досқа сырыңды айтпа, сырыңды айтсаң келер басыңа. Дұшпаныңнан бір сақтанғанда мың сақтан. Тұраты неше алуан шорт бір құдайым, теңеті берімізге күлмен айын. Адамның адам біткен баласымыз, қайсыңды бөлік тудың деп айырайын. Беріміз бір адамның баласымыз, жігіттер бір-біріне қарасаңыз. Өмір деген бесінді кетер өтіп, байға атаң барған орынға барасыңыз. Пайғамбар бұрын уақытта дәуіт өткен, патша болып бұл дүниеде даңқ кеткен. 30 жылым бар ғой деп көпті ойлап, құдайым 30 жылымды әлі кеткен. Жылағып дәуіт патша тобы қылып, өзінің пендекенін сонда біліп, мұнан соң тақ Сүлейман туды дейді, 30 жылға бір өзін жора қылып. Ескендір патша болып дүниені алған, қалдырмаған бұл жалғанда ешбір арман. Жалғыз-ақ өлмеске айла табамын деп, мәңгі іздеп соған барған. Мәңгіден су ішкенге өлім болмас, Ескендір мұны сұрап білгені рас. Су әпкеліп жіберді уәзірлері қасындағы Қыдыр Ілияс. Екеуі барды суға, судан ішті. Бір кесе патша үшін және ұсты, енді жүрелік деп тұрғанда сол жерде бір кісіге көзі түсті. Сұрасты, мұнда отырған неткен жансыз? Қарасақ келбетіңе мұсылмансыз. Сонда ол кісі өз жөнін баян етті. Мен дағы бір патша едім ешкімінсіз. Мен де осындай өлмеске талап еттім. Бір күні осы суға да жеттім. Әрбір іс өз уақытында қызық екен. Ақыры өз басыма азап еттім. Кемдіктің неше түрлі бәрін көріп, ах, өлім олса маған дедім. Дүниені неше айналып, неше кездім. Өз жанымен денемнен өзім бездім. Маған өлім бермеді құдай тағала. Ах, енді тастап дүниені мұнда келдім. Ах, деді Қыдыр Ілияс қайтып келді. Сонда да кеседегі суын берді. Шейінде Ескендір ұмтылғанда су Ескендір аузына бармады енді. Кел балалар оқылып, оқығанды көңілге ықылас қып тоқылып. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдынан семья табылар. Қазақ балаларының барынша сауатты болып, терең білім алу жолында ерен еңбек еткен Ыбырай атамыз қазақтың тұңғыш ұстазы, балаларға алғаш мектеп ашқан адам. Міне, құрметті біздің тыңдармандарымыз, құрметті біздің көрермен достарымыз, өздеріңізге арналған өнерлі өркеннің бүгінгі шығарылымы аяқталды. Ендеше бәріміз бірге отырып, аға жеміздің ертегісін тыңдайық. Мен сендермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Сау болыңдар, білімді өнерлі болайық. Ертегім, ертегім, сыр шертемін, еркелейсің тентегім, бала батымын.
Тыялдаймыз, самғаймыз, бар әлемді шарлаймыз. Ерте күткен ерлердің ертегісін тыңдаймыз. Тыңдаймыз ба, балалар? Тыңдаймыз. Ендеше бүгінгі тыңдайтын ертегілерің жақсы мен жаман. Баяғыда жақсы, жаман деген екі адам болыпты. Бір күні жаман келе жатса, жаяу келе жатса, артынан біреу келе жатыпты. Екеуі бір-бірін табысып, жақына жетіп алып бір-біріне. Әңгімелесіп, қайда бар жатқандарын сұрап бір-бірінен, екеуі сөздерін, қайқы бар жатқандарын біледі. Ол енді екінші келген адам, ол атпен келген адам ол, жақсылық екен. Жақсылық мені жолдан бара жатқан жеріне мені атыңа мінгестіріп тастап кеттейді. Сол кезде жақсылық айтады, жоқ, сен алдымен осы нені атты мінде, сонау жерге апар, бір жерге апарда айлып кет. Сосын мен әр қарап мініп, одан кейін тағыда біраз жер жүргенен кейін мен байлап кетем, сөйтіп жетіп алайық. Әйтпесе ат шаршап қалады дейді. Екеуміз сөйтіп жолымызға жетіп алайық дейді. Содан кейін жамандық мақұл деп келісетте, сол атқа мініп алады, сол кеткеннен мол кетеді. Жақсылықты ойламайды. Содан кейін бір күн жақсылық келе жатып, арып ашып, бір кезеуге, кішкенде ғана күркеге кездеседі. Сосын ішіне кірсе, үйдің ортасында үлкен қазан асы тұрады. Ойырмай, айдалада мынау қандай не тамақ пісіп тұрған деп ойлайды да, келіп тамақты ашады да, жаймен ғана дәмін көріңізші деп тататта қайттан несін қақпағын жауып қояды. Содан кейін ол күркенің төбесіне барып жатып алады. Сөйтетте, содан кейін кешкісін қараса, арыстан, түлкі, қасқыр үшеуі келіп жаңағы күркенің ішіне кіреді. Кірген кезде түлкі ойбай салады. Ойбай, ойбай, мынаның ішіндегі неге тамаққа біреу тиген деп. Содан кейін қасқыр мен астына арыстан айтады. Қаяқтан бұл мынандай жерге кім келеді айналайынау деп жаңағыға түлкіге ұрысқаннан кейін қоя салады. Сөйтетте бәрлері өздері тамақ ішіп, қойын жеп, сөйтіп отырған кезде бір-бірімен әңгіме бастайды. Сосын қасқыр мен арыстан айтады. Әй түлкі, сен көргеніңді айтшы дейді. Содан кейін түлкі, мен бір жерде бір қыстаудың қасында, тағы бір жаман қыстаудың ішінде бір сүйем жерде бір жаңағы қорап алтын. Соларда бірақ сүйемдік жерде көміріп қойған дейді. Соны мен күнде аңдып барып жаңағы алтынды қорғап жүрім кеске дейін дейді. Одан кейін қасқыр айтады, ой, мен сен білмейсіндер ғой, мен бір ала қойды аңдып жүрім күніге дейді. Бір пәленше деген қойшының үйінде дейді, байдың үйінде. Сосын оны ала тоқтыны аңдып жүрген себебім сол байдың қызы ауырып. Сол қыз ауырып жатқанда ешкім оның несін ауырғын емін таба алмайды дейді. Ол емін таба алмайды, өйткені мен ғана білем. Өйткені ол ауырудың емі жаңа ала тоқты. Соны жегізіп, жаңағы өкпесін алып жегізсе, сол ем болады дейді. Содан кейін енді кім арыстан айтады, ой, мен күнде жаңағы бір байдың жылқысын, біреуін жейім де қашып кетем. Маған жететін ешкім жоқ, ешкім жете алмайды дейді. Жете алмайды да, тек қана бір тоғайдың жанында бір байдың жылқысының ішінде тай бар, маған сол ғана жетеді, қалғандар жете алмайды деп мақтанады. Сөйтетте бәрі сол күні жатып қалады, ұйқтына жатып, тамақтарын ішіп, азында бәрі жан жаққа кетіп қалады. Сол кезде жаңағы кім жақсылық соның айтқан кейпіне кіріп, жаңағы емші болып жаңа байдың үйіне келеді. Бай дереу анау емшілік киімдерін киіп келген соң, ойбай, кел менің қызымды емдеп бер деп. Баяғыдан бері бекер істеп жүргенсіңдер, емдемегенсіңдер, анау ала тоқтыны алып кел дейді.
Содан кейін ала тоқтаға жаңағы өзінде өздерінің қойшыларын жіберіп алдыртады. Қызы ол кезде сонан кейін ол байдағы жарлық жасайды. Мен егер емдеген қызым кімде кім қызымды емдесе, соған қызымды берем деген ол жарлық айтады. Оны да жаңағы жақсылық не кімнің аузынан естіп алады. Сонан кейін келіп жаңағы малды сойып болғаннан кейін, өз емдеп болғаннан кейін, қызды емдегеннен кейін өз алып кетеді ғой. Қызды алады, жазады. Одан кейін екінші ол жаңағы жерге барады. Міне, жақсылық енді қызды алды. Соны алғаннан кейін енді бұл баяғы тағы да басқа жерге бару керек қой. Сосын жаңағы нені байдың несінде қорасының түбіндегі жаман соның ішіне барып, тағы да жаңағы алтынның көмілген жеріне барады. Сөйтіп түлкін жаңағы ненің алтынның қазып, одан құмырғаны, бір құмыра алтын шығады. Ол құмырадағы алтынды да алып алады. Енді одан кейін бәрін алып алғаннан кейін ең соңғы арыстанның айтқан жеріне бару керек қой. Онда ол жаңағы анау недегі тоғайдың жанындағы байдың жылқысына барады. Соның ішінен жаңағы нені әлгі тайды мініп күтіп отырады. Күтіп отырса бір кезде жаңағы не арыстан келіп жаңағы байдың басталып бір жылқысын алып қашып бара жатқан кезде жақсылық қуады ғой жаңағы таймен. Сөйтіп жетіп алып оны ұрып, оны өлтіріп, сонан кейін бай жаңағы бір үйір жылқысын береді. Сөйтіп оның бәрін алып жинап өз жолымен өзі кетеді. Осымен балалар, бүгінгі ертегіміз аяқталды. Келесі кездескенше аман болайық.